Қадырлы көрермен, біз жалғастырамыз. Танзанияда алапат тасқыннан көз жұмғандар саны 63-ке жетті. Жарақат алғандар 120-ға жуықтаған. Бұл туралы жергілікті билік мәлімдеді. Бірнеше аптадан бері жалғасқан нөсерден көптеген елді мекенді су басқан. Қолайсыз ауа райы салдарынан мыңдаған адам қоныстарын тастап, қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Мамандардың айтуынша, табиғи апатқа аймақта белең алған қуаңшылық себеп құрғақшылықтан топыраққа су сіңу жылдамдығы бәсеңдеп тасқын қаупі артады дейді. Мұндай жағдай соңғы 40 жылда алғаш рет тіркеліп отыр.